Петропавлда ауылішілік жолдар жөнделіп жатыр. Қазан айына дейін шаһардағы 100-ден астам үйдің маңы қалыпқа келтірілмек. Бұл іске қалалық қазынадан 500 миллион теңге бөлінген. Қызылжардағы қызу тірлік жайлы келесі бейнематериалымызда. Абай көшесі 34 мекен жайында орналасқан үй алдында таң сәрден қар балас. Мұнда мамандар асфальт төсеп жатыр. Бұл үсті көп қабатты нысан тұрғындары өздері тындыра алмасы анық. Сол себепті жерлестеріміз қала басшылығына жүгінген екен. Ақпанның 9 күні әкімдікке ауламызға асфальт төсеп беруді сұрап бардық. Ол жерде бізге мұндай іс жазда, маусым айының соңында жүргізілетіндігін айттым. Мамандар жоспарланған уақыттан бұрын келіп, шаруаға кірісіп кеттім. Ал бұрындары Абай көшесі 88 мекен жайы бойынша орналасқан үйдің ауласындағы жолдың сапасы өте нашар болған екен. Қазір мұнда да жаңа асфальт төселіп жатыр. Іске 10-ға тарта адам жұмылдырылған. Олар ауылішілік жолдарды ғана емес, подъезге кіреберісті де қалыпқа келтіруде. Негізі Абай көшесі 88 мекен жайы үстіміздегі жылғы ауылішілік жолдарды абаттандыру бағдарламасына енгізіліпті. Айта кетейік, бұл үйде 300-ден астам пәтер бар. Оларда 1000-нан астам адам тұрады. Биыл әкімнің есептік кездесуінде ауламыздың жағдайы жайлы айттық. Бұйымтайымызға қала басшылығы назар аударып, бүгінде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Бұл іске тұрғындардың бәрі дән риза. Тағы қаламыздағы Мер көшесі бойындағы 345 және 347 үйлердің аулалары 30 жылдан артық жөндеу көрмепті. Бұрындары бұл жерден көлік өтпек түгіл, жаяу жүргіншілердің қатынауы 1000 болған екен. Ал биыл бұл маң қалыпқа келтірілген. Жалпы биыл облыс орталығындағы жалпы саны 110 аулаға жаңа асфальт төселеді. Іске қалалық қазынадан 500 миллион теңге бөлінген. Ауылішілік жолдарды жөндеу үшін қалалық әкімдік Қазфортис серіктестігімен келісімге келді. Бүгінгі күні аталған компания 70-ке тарта аумақта жұмыс жүргізді. Нақтырақ айтар болсам, мамандар 801 шаршы метр жерді қалыпқа келтірді. Енді 40-тан астам ауылішілік жол қалыпқа келтірілмек. Бұл іс қазан айына дейін аяқталмақ. Байболат Бектемірұлы, муниципалдық телеарна.